Өзге ақпарат. Алматыдағы муниципалды автобустардың саны тағы 25-ке көбейет. Қазір кетендік рәсімдеуде тұрған су жаңа қоғамдық көліктердің жүргізушілері де іріктеуден өтіпті. Ал жыл соңына дейін Қытайдан тағы 125 автобус жеткізіледі. Шахармызда жаңадан ашылған нөмірі 2-ші муниципалды парк тағы 25 қоғамдық көлікпен толғады. Статистика бойынша көгілдір отынмен жүретін автобустар күніне орта есеппен 1000 жолаушы тасымалдайды. Яғни қаладағы қоғамдық көліктердің жолаушыларды тасымалдау көрсеткіші тағы 25 мың артады. 25 автобус және кеп тұр, қазіргі кезде олар кеденде тұр. Сол автобустар осы қала бағыттарына жұмыс жасайды. Қала бағыттарына и жылдың аяғында және 125 автобус әлі келеді. Екінші муниципалды паркте әзірге 50 қоғамдық көлік қызмет көрсетуде. Жыл соңына дейін шаһарға тағы 125 автобус жеткізіледі. Көрші Қытайдан әкелінген қоғамдық көліктердің жүргізушілері де іріктеліпті. Су жаңа техниканы меңгерем деген азаматтарға қойылатын талап та күшті. Біріншіден қоғамдық көлікті меңгеру бойынша кем дегенде 3 жыл өтіл болу керек. Одан кейін техникалық біліммен қоса тағы басқа да міндеттер бар. Бірінші партиясы осы жүріп жүр 50 автобусымыз, қазір кеше ғана тағы 25-і келді. Оларға водительдер, жүргізушілер дайын. Енді біз жылдың аяғына дейін қалған нелерін алуымыз керек, қалған автобустарды, 200 автобустың шамасында. Оған біз дайындықты әлі тоқтатқан жоқпыз, әлі қарай жүргізе береміз. Екінші муниципалды паркте әзірге 50 қоғамдық көлік қызмет көрсетуде. Жыл соңына дейін шаһарға тағы 125 автобус жеткізіледі. Көрші Қытайдан әкелінген қоғамдық көліктердің жүргізушілері де іріктеліпті. Су жаңа техниканы меңгерем деген азаматтарға қойылатын талап та күшті. Біріншіден қоғамдық көлікті меңгеру бойынша кем дегенде 3 жыл өтіл болу керек. Одан кейін техникалық біліммен қоса тағы басқа да міндеттер бар.